Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсіздер ме? Жақсы. Көңіл-күйлерің қалай? Жақсы. Өте тамаша. Олай болса, қазақ тілі сабағын бастамас бұрын ортаға келіп, бір-бірімізбен амандасып, бір-бірімізге жақсы көңіл-күй сыйлап алайық. Кәне, келе қойыңдар. Жақсы, тамаша. Ал енді орнымызға отыра қояйық. Енді өткен сабақты қайталап жіберейік кішкене. Ол үшін ережелерден бастайық. Ережелерді қайталайық. Кәне. Карталар, біз бұны бұрыннан бері білеміз, Жақсы. Енді кім шыққысы келеді? Ал кәне, Ильяс келсін. Ал баса ғой. Зат есімнің жекеше түріне мысал келтір. Зат есімнің жекеше түріне мысал келтір. Ал, келтіре ғой. Ағаш, парта, орындық. Жақсы, жақсы. Ағаш, парта, орындық. Жақсы. Отыра ғой. Айсұлу келе ғой. Кәне, картаны ашамыз. Қандай сұрақ түседі екен? Зат есімнің көпше түріне мысал келтір. Ал, зат есімнің көпше түріне мысал келтіре ғой. Аралар. Аралар, тағы. Есіктер. Есіктер. Терезелер. Терезелер, тамаша. Ал, Матияр келе ғой. Етістіктерге мысал келтір. Ал, енді мысал келтіруші жетістіктерге. Жүгіру, секіру, отыру. Жақсы. Ал, келеді. Ислам. Мынаны басамыз, Ал. Етістік. Етістік деген не? Заттың атын білдіретін сөз дейді балалар. Дұрыс айта ма? Қалай еді? Қимылын, іс-әрекетін білдіретін сөзді етістік дейміз, Кәне, қайталаймыз орнымызда. Жақсы. Кәне, Ақсұлқа келе ма? Зат есімнің сұрақтары қандай? Қайтты. Зат есім. Мынау? Сұрақ қойшы, мынау? Не? Қалам. Мынау? Кім? Сонда қандай сұрақ қойылады екен зат есімге? Не? Кім? Кімге? Не? Неге? Отырамыз.
Кәне, інжу келе қойды. Етістік қандай сұрақтарға жауап береді? Қандай сұрақтар қойылады етістікке? Не істеді? Не қылды? Тамаша, жақсы отыра ғой. Кәне, кім келгісі кеп тұр енді? Ал Санжар. Мына сөздердің арасынан етістікті тап. Ойнады, құс, ойыншық, армандады, киінді. Киінді. Ойнады. Және армандады. Жақсы. Ал соңғы біреуіне келеді. Ал Мұстафа келе ғой. Зат есім деген не? Зат есім деген не? Зат есім деген заттың атын білдіретін сөз. Дұрыс екен, тамаша, жақсы. Енді балалар тақтаға қарайық. Иә? Бұл жерде екі қатарға сөздер бөлініп берілген. Қараңдар, бүгінгі өтетін тақырыбымыз осымен байланысты. Дара етістік және күрделі етістік. Оқып көрейікші. Оқыды, екті, жүзді, барды, жазды, көрді. Ал күрделі дегенде жүзіп жүр, егіп жатыр, көріп отыр, жазып жатыр, бара жатыр, оқып отыр. Қандай түйін түйді осыдан? Қандай ой түйді? Дара деген қандай сөздер? Бір ғана сөзден жасалса, ол дара етістік болады екен. Ал күрделі болу үшін екі немесе одан да көп сөзден жасалса, біз бұны күрделі етістік дейді екенбіз. Міне, осыдан ереже шығады. Бір ғана сөзден жасалған етістікті дара етістік дейміз. Екі немесе одан да көп сөзден жасалған етістікті күрделі етістік дейміз. Ұқтық па? Жақсы. Сонымен балалар, дара етістік, күрделі етістік деген ұғыммен таныстық, е? Дара етістік деген не екен кәне? Бір сөзден тұратын етістік, е? Ал күрделі етістік дегеніміз екі немесе одан да көп сөздерден құралған етістік. Кәне, осы тақырыпты дұрыс түсіндік пе екен? Тексеріп көрейік. Алдындағыдай ұшақ ойынын ойнаймыз, е? Яғни тапсырма мынандай болады. Дара және күрделі етістіктер табу керек болады. Кәне, кім шығам дейді? Ал, іңкәрім келе ғой. Тез-тез. Күрделі етістікті тақыр. Ойнап отыр. Ой, тек қаланың кесін. Вот оған шығу керек болған, е? Мынаны бүйтіп басып шығу керек болған. Күрделі етістік, күрделі. Жоқ, жақсы. Ұстап отыр. Жақсы, келесі ақсұңқар келе қал. Дара етістіктерді табасың енді. О, көшірді. Дара келді. Үстіге, о. Тек қалсаң, қате болып өтеді. Ұшты. Тамаша. Жақсы. Келесі келеді. Ал Ибрагим келе ғой.
күрделетсіздік. Ойнап отыр. Ұйықтап жатыр. Оқып отыр. Жақсы. Кәне, сәл дәрмеле қап. Дара етістер тап. Келді. Ұшты. Қазір тағы кездеседі. Дара етістік. Тамаша. Көшір. Жақсы. Жарайсыңдар, балалар. Енді барлығыңды тексеріп тұру мүмкін емес, енді қалған балаларды мынандай тапсырма арқылы тексереміз. Бұл жеке-жеке орындаймыз, яғни дара етістік, күрделі етістік деп берілген, мына жағында сөздер берілген. Сәйкестендіреміз. Дара етістікті дараға, күрделіні күрделі. Өздерін бөліп алғандар. Бөліп алыңдар, бір-бірден бере қалыңдар, бір-бірлеріне. Жарайды түгетпейді. Ал, міне тұр ғой сенде. Қарамаймыз, Ақсұңқар. Әркім өзі. Ал балалар, тапсырманы орындап болдық ба? Ал онда тексерейік кәне. Мына топтан айым айтсын кәне. Дара етістіктерді айтшы. Тамашалады, көмектеседі, отырды. Жақсы. Мына қатардан кәне топтан Ильяс күрделі етістіктерді айтшы. Ұшып келеді, күліп отыр, жауып тұр. Жақсы, тамаша. Ал мына қатардан дара етістіктерді Айсұлу айтшы. Тамашалады, көмектесті, отырды. Жақсы. Мына қатардан күрделі етістіктерді айтып жер Ислам. Күліп отыр, ұшып келді. Жауып тұр. Жақсы, жарайсыңдар, балалар. Ал балалар, сендерге бүгінгі күрделі және дара етістік тақырыбы түсінікті болды ма? Сабақ сендерге ұнады ма? Олай болса, сабағымызға рефлексия жасайық, көріп тұрсыңдар, қыздар және ұлдар 10 бағам берілген, 10. Қазір өз-өзімізді бағалаймыз. Егер бүгінгі сабақ өте тамаша түсінікті десеңдер, ең жоғары жағына жапсырамыз. Ал менің бір-екі сұрағым бар, түсінбей қалған жерім бар десеңдер, ортасына таман жасырын. Мен мүлде түсінген жоқпын, түсінікті емес маған деген балалар төмен жаққа қарай өздерің білімдеріңді шкала бойынша бағалап жапсырасыңдар. Ұқтық па? Кәне келе қойды. Ұлдар қыздарына жаққа, қыздарына жаққа. Екі қатар келіңдер. Жақсы, жарайды. Сонымен балалар, қыздар барлығын түсінікті, ұлдардың арасында өз білімдеріне шамалы күмәнданып тұрған балалар бар екен, Жақсы балалар. Үйге тапсырма 79-ші беттегі 22-ші жаттығу. Жақсы балалар.
Сабаққа қатысқандарыңа рахмет. Сау болыңдар. Сау